Ал Жамбыл облысында мал азығын жинау мұңға айналды. Жаңбырдың жоқтығынан өңірде жылдағыдан шөп аз шығып, шаруалар әбігерге түсіп жатыр. Аймақтағы шөп үшігін Мойынқұм ауданының өзі қуаншылықтан тарғып отыр. Өңір биыл ағын судың да азабын тартуда. Шу өзенде судың көлемі тым аз, салдарынан жайылым мен шабындықтар күйіп кеткен. Бұған дейін мыңғырған мал жайылып, мая-мая шөп өрілетін тұлпарса жайлауының сиқосы қуаншылықтан қурап, шаңы шығып жатыр. Биыл жаңбыр болған жоқ. Жел болды, жердің бәрі кеуіп кетті, соның есебінен шөп жоқ, шөптен жайылма, мысалы Мойынқұм жақта жайылма жерлері бар, солардан қалған шөптерді орамыз. Шөп іздеп жатыр, жан жақтан алып жатыр. Шаймерден Исабек пішен шауып ауданды қамтамасыз етіп отырған шаруалардың бірі. Ол осыған дейін шөп оруға ауыл маңайына шығатын болса, қазір төменгі 120 шақырым жердегі құм өзектен тасып әлек. Қиын болып жатыр, шөп өте сирек, шөп жоқ бірақ, өте сирек. Бұл соғысындай проблема болып тұр. Садаркінің бағасы, өзіңіз білесіздер, 200 теңгеден кем емес. Жұмысшылардың айлығын да беру керек. Олар да қазір 200 мың төмен айлыққа болмаса ешкім жұмыс істемейді. Сол бәрі келген кезде сол шөптің үстіне келіп қосамыз. Аудан бойынша 24 мың гектар шабындық жер бар. Оның 10 мыңда гектары қу тақырға айналған. Енді жұрт жайылым жердің шөбін шабындық ретінде шауып алып жатыр. Биыл Мойынқұм ауданындағы 210 мың бас малға қыс мезгілінде 132 мың тонна шөп дайындалуы тиіс. Биыл бұл межені орында оңайға түспейін деп тұр. Өйткені шалғайдан тасымалдау шығындарының бағасы жылдағыдан 1000 теңгеге дейін көтеріліп кеткен. Бірінші шөпті өзіміздің тұрғындарменен шаруа қожалығына беспей кету керек. Потребностін артылғанын, пожалуйста, сатыңдар. Деген сондай қаулы қабылдап, сондай тапсырма берілді. Біз енді соған комиссия құрылды қаулы бойынша. Біз комиссиямен шығамыз, қанша шөбіміз бар. Қанша шөп артылады, қанжаны бере аламыз деген әңгімемен сонымен жұмыс істейміз. Жалпы облыстың мал азығына деген қажеттілігі 1 712 000 тонна. Бүгінге дейін оның 350 мың тоннасы әзірленген. Қазір Мойынқұммен қоса Сарысу, Талас аудандарында жағдай қиын болып тұр. Әзірге шаруалар мал азығын Түркістан мен Қарағанды облыстарынан сатып алып жатыр. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы.